желтоқсан айының 14-інде Елордадағы Дәулет спорт кешенінде үстел теннисінен келісті турнир өтеді. World Tour Grand Finals атты әлемдік турдың шешуші бәсекелерінде дүние жүзінің ең таңдаулы спортшылары келеді. Мысалы, Олимпиада ойындарының 3 дүркін чемпионы Ма Лун, Риода топ жарған Сюй Син секілді серкелер өзара шеберлік байқасады. Неміс туы астында өнер көрсететін Дмитрий Овчаров та келеді. Тұңғыш рет қазақстандық теннисшіге қатысатыны белгілі болды. Рас, деңгей жағынан талайдан төмен тұрса да, Кирилл Герасименконы Қазақстан бәсекені ұйымдастырушы ел ретінде тізімге қосты. Олимпиада ойындарында топ жарғандар мен дүниежүзілік біріншілікте жеңіске жеткендер жарысы жанкүйерлерді қызықтыратыны анық. Әсіресе біздің елдің жастарына үлгі болады дейді ұйымдастыру комитетіндегілер. Қазіргі уақытта бізде балалар жасөспірімдер спорт мектептерінде 6000-нан астам спортшылар шұғылданады. Олармен 2000-нан астам жаттықтырушылар жұмыс істейді. Бүкіл жағдайлары жасалған. Енді осындай үлкен Grand Slam Masters турнирі сол балаларға үлкен үлгі ретінде мына бүкіл әлемнің танымал спортшылары келгені ол өз әсерін қосады деп ойлаймын.